Оңтүстік Қазақстан облысындағы колледж оқушылары кіл шебердің ішіндегі ең мықтыны анықтап жатыр. Жыл шебері 2015 деп аталған көрмеде ауыл шаруашылығы, техникалық мамандықтар мен құрылыс саласы бойынша ең үздік жобалар бәсекеге түскен. Мына киіз үйді қалаған жерге тез арада көшіріп алып баруға болады. Арнайы тіркеменің үстіне орнатылған киіз үй дала жұмыстарына тартылған адамдар үшін таптырмайтын баспана. Колледж оқушылары оны өндірістік негізде шығаруды жоспарлап отыр. Ал Шардара өнертапқыш студент су қоймасында балықты торда ұстап өсіру технологиясын жүзеге асырған. Оны дуалдық білім беру негізінде іске асырып тәлгертті. Үздік деген жобалар республикалық көрмеге барады. Ал осы Қазақстан политехникалық колледжінің оқушысы Нұрдәулет Ахметовтың қондырғысы мұнай өңдеу зауытын экологиялық талаптарға сай жұмыс істеуге ықпал еттік. Мұнай өңдеу зауытында шыққан шаңдар адам ағзасына өте зиянды. Бұл шаңдар адам ағзасына рак ауруын алып келеді. Яғни сол шаңдарды ұстап, экологиямызға, атмосферамызға таза ауа шығару үшін алып келіп отырмыз осы аппаратты. Өндіріске қажетті өнімдерді ойлап табатындай үлкен мүмкін ғалымдар шығады, конструкторлар шығады. Көрме осыған ықпал етеді.